Талас ауданында ауыл шаруашылығы тамақ және өңдеу өнеркәсібі қызметкерлерінің күні аталып өтті. Онда жұмыс қорытындылары да айтылды. Салтанатта шараға аудан әкімі Нұрбол Жүнісбеков те қатысты. Ол сала қызметкерлерінің кәсіби мерекемен құттықтап, марапаттарын табыс етті. Мерекелік жиында мерейлі жетістіктер айтылды. Ауданда 2023 жылдың 10 айын қорытындысы бойынша ауыл, орман және балық шаруашылығы өнімдерінің жалпы шығарылымы 18 миллиард 400 миллион теңгені құраған. Биылғы жылы ауыл шаруашылығы дақылдары егістік алқабы 14200 гектарға жетті. Ауданда даму жоспары аясында 108 миллион 900 мың теңге 12 кіші инвестициялық жобалар іске қосылып, тұрақты 22 жұмыс орны ашылған. Мемлекеттің бағдарламаларының сәтті жүзеге асуы нәтижесінде ауданның өндірістік көрсеткіштерінде тұрақты өсім қалыптасып, ауыл халқының тұрмыс деңгейі көтеріліп келеді. Ауданда 2023 жылдың 10 айының қорытындысы бойынша ауыл, орман және балық шаруашылық өнімдерінің жалпы шығарылымы 18,4 миллиард теңгені құрады. Салтанатты жиын аясында бірқатар сала ардагерлері мен үздік мамандар Қазақстан Республикасы Ауыл Шаруашылығы Министрлігінің еңбек ардагері медалімен және құрмет грамотасымен, облыс әкімінің алғыс хатымен, Талас ауданына еңбек сіңірген еңбегі үшін белгісімен, құрмет грамотасымен, сонымен қатар аудан әкімінің алғыс хатымен, сондай-ақ мәслихат төрағасының құрмет грамотасымен марапатталды. Ал Қаратау қаласының батырлар алаңында ауыл аманаты жобасы бойынша алынған ауыл шаруашылығы техникаларын көрмесі ұйымдастырылды. Мерекелік іс-шара таластық өнерпаздардың думанды концертіне ұласты. Жалғас Орынбасар, Айқын Ақпарат, Талас ауданынан.